Сәлем баршаға, Колеса Кейзет байланыста. Узақтан бері Өзбекстандағы автобазарға шолу жасаш деп сұрап жатсыздар. Айтсаңыздар болды, орындап береміз. Мінекей, боқшамды алдым, қазір аэропортқа аттандық. Мен Олжас Оқас Ташкентте, біз Яңди Сергели көшесіндеміз. Менің артында 10 мың көлікті сыйдыратын Өзбекстандағы ең ірі автобазар. Жергілікті бағаларды бірге бақылап көрейік. Жерлікті көлік бағасын айтпай тұрып, Өзбекстанның Қазақстан тарихымен байланысын айта кетейін. 15-ші ғасырда әруақтарынан айналайын Жәнібек пен Керей Өзбек хандығынан бөлініп Моғолстанға көшті. Сол жерде ту тігіп өзінің іргесін қалады. Қазақтың үш айтулы биінің екеуі Өзбекстанда жерленген. Әйтеке би Науаи облысында жерленсе, Төле биімізге Ташкенттен топырақ бұйырды. Тарихи деректерге сүйенсек, Төлеби бабамыз 1726 жылдан бастап Ташкентті 12 жыл билеген. Қазіргімен айтқанда шахар әкімі болған. Ал енді қызықты деректер. 2018 жылы Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы тауар айналымы 2 миллиард 400 мың доллардан асты. Екі елдің шекарасы ашық, ал ең бастысы, мемлекеттердің бір-біріне территориялық наразылықтары жоқ. Осындай тату тәтті көршілестік мәңгі болсын деп тілейікші. В 2010 жылы негізі қаланған Сергели базарының аумағы 24 гектар. Сенбі күні бұл жерге 5000 машина жиналады, ал жексенбі күні 7000-нан астам көлік иелері өз машиналарын сатуға келеді. Сергелиде классикалық ескі көліктер өте көп, жақсы сақталған. Мінекей алдарыңызда ВАЗ-2103, қай жылғы? 78-ші жылғы. Жүрісі қанша? 999 дейді. 10000 жүрген екен мына көлік. Жақсы сақталған, қараңыздар. Тіпті өзінің оригиналды қалпақтарды орнында. Ал тура жанында ВАЗ-2107 Infiniti-нің дискілерімен мына машина 2012 жылы шыққалы бері 4000 шақырым жүрген екен. Өзінің оригиналды барлық биркалары, зауыттан берілген нұсқаулықтары, қараңыздар, бәрі сақталған. Мотордың іші қандай? Даңғырап тұр, тап-таза, бір аққан майы жоқ. ВАЗ-21074 халық ішіндегі атауы семерка. Жетілік. Бұл сегіздік, яғни ВАЗ-2108, қараңыздаршы, қандай жағдайда сақталған. Нандай машина Қазақстанда жоқ, ал Өзбекстанда табылады екен. Нарқы қанша? 300 орам. 3000 доллар? Да. 3000 доллар? Полный радный. Үстіпке болады. Үстіпке қанша болады? 2500 орам. 2500? Яқшы? Рахмат. Бірнеше жыл бұрын Өзбекстандағы автосүйер қауым көліктерге тонировка орнатуға рұқсат беруді талап етіп петиция жазды билікке. Билік өз кезегінде бұл талапты ішінара орындады, яғни рұқсат берді. Бірақ ақшаға әрине жылына 2000 доллар ақша аударсаң, саған рұқсат беріледі тонировка қоюға. Бірақ оны айналып өтудің жолы бар. Ол үшін Ресей көлігі сатып алу керек. Lada X-Ray-де зауыттан қараңғыланған артқы терезелері бар, оларға былай да рұқсат етілген. Және Lada Vesta-да, Lada Vesta Cross-та да тура осындай жағдай. Мына X-Ray 2016 жылғы 1.8 қозғалтқыш көлемі. 4 цилиндр, 16 клапан. Былай өткенде көрсеттік қой енді шолуда. Жап-жақсы машина. Ладалар орналасқан қатардан кішкене солға қарай жүргенде Қазақстанның автопаркына түскендейсің. Мінекей, оң жағымызда 124-ші Мерс, қай жылғы? 90-шы жылғы 124. Бағасы 4,5 мың доллар. Сол жағымда Audi 80 бочка, бірақ бағасы жазылмапты. Мінекей, Hyundai Sonata 2009 жылғы 180 мың жүрген зауыттан шыққалы бері қозғалтқыш көлемі 2.4, бағасы 14 мың доллар. Ташкенттегі Сергели базары Алматыда 2000 жылдардың орта шеніне дейін жұмыс істеген Баянауыл автобазарына ұқсайды. Естеріңізде болар, кісілер көлікті сату үшін немесе сатып алу үшін таңнан кешке дейін аптап ыстықта тұратын. Уақыт өте келе заманауи технология автобазарды ығыстырды, яғни Колеса KZ сайты пайда болды, артынша оның тамаша мобильді қосымшасы қолжетімді болды. Өзбекстанда да тура осындай оқиға қайталанады. Автоэлон.уз деген жақсы сайт бар, оның мобильді қосымшасы таңғайлы.
өзбек бауырларымыз тапшанда жатып, немесе осындай салқын офистан шықпай-ақ машиналарды таңдай алады. Тағы бір Hyundai, бірақ Elantra моделі, 2007 жылғы $14,000 сұрап тұр. Nissan Murano, $12,000 сұрап тұр, 2006 жылғы. Жақсы кен жағдай. Сергели базарына көлік әкеліп сату қанша тұратынын түсіндіре кетейін. Егер жұмыс күндері кіретін болсаңыз, құны 5000 сум. Егер ресейлік машиналар сатылатын қатарға демалыс күні қоям десеңіз 27000 сум. Күннің астында қақиып тұрам десеңіз 30000 сум. Ал егер шатырдың астында рахаттан демалып тұрам десеңіз 34000 сумды сіз кіреберісте санап бересіз. Кеттік мына жақта кішкене жаңалау, қымбатырақ көліктер бірге бақылаймыз жағдайларды. Қазақстан мен Өзбекстандағы көлік иелерінің айырмашылығы біздің өзбек бауырларымыз көлікке қатты күтіммен қарайды. Қараңыздар, мына машина 71000 жүрген, бірақ кеше ғана зауыттан шыққан сияқты. Бүкіл биркалары, қағаздары оригиналды сақталған. Мінекей, моторы тап-таза. Салонның ішіндегі орындықтардың салафандарында сақтап қойыпты иесі. Қараңыздар, міне оригиналды бүкіл қағаздары. Қай уақытта сервиске барғанын осы сервистік кітаптан оқып біле аласыз. Бояуының жағдайы жақсы, және салоны күтілгені көрініп тұр. Бір темекінің ізі немесе сырылған жерлер жоқ. Кеденші қарчаған көрсетем. Қараңыздар, кеше ғана зауыттан шыққан сияқты. 71000 жүріп тастаған деп айтпайсың, ә? Қазақстандағы 71000 жүрген көліктердің жағдайы білесіз ғой, қандай екенін. Салам алейкум. Юрисы қанша? Аке, юрисы қанша? 26000. 26000 жүрген мінекей. Донс па, сонс па? Донс, 1.6 мотор. Ау? 2016 жыл? Аха, 2016 жылғы дейді, достар. Жалпы, мына қатар толықтай Nexian-ка. Ана қатарда Lacetti-лер мен Gentra-лар аралас. Маған бір ұнағаны, Сергелиде машинаны бөліп төлеуге сатып алуға болады. $2000-дай алғашқы жарнаңыз болса, сатушы қалған соманы 12 немесе 24 айға теңдей бөліп береді. Бірақ тұрғылықты мекенжай Ташкентте болуы шарт. Lacetti 2013 жылғы 1.6 қозғалтқышы $9000 сұрап тұр және түсіреді. Егесі кім? Мен. Нарқы қанша, ака? 8.5000-ға бересіз. 8000-ға бермейсіз ба? Йо, 8300. 8.5. Түспейм дейді, $8.5000. Бұл Deo Matiz Ven Chevrolet Spark-тардың аймағы. Менің оң аяғым Matiz-лердің аймағын басып тұр, ал сол аяғым Spark-тардың жағында. Кеттік бағасын көрсетейік. Міне, алдарыңызда бірінші машинамыз. Бағасы $6000, 105000 жүрген. Былай сыртқы жағдай әдемі әрине. Ал мынаның жүрген жүрісі 5700 ғана. 2019 жылғы кеше ғана зауыттан шыққан. Нарқы қанша, ака? Иә. 7000. Мынау 7000 тұрады. Мына 2012 жылғы Matiz 200000 жүрген екен, бағасы $3000. Неліктен Өзбекстанда шетелдік көліктер аз? Түсіндіре кетейін. Көршілес мемлекеттің автонарығы салықпен қорғалған. Қазақтың сүйікті машинасы Camry 2.5-ті Өзбекстанға әкелу қанша тұратынын санап берейін бе? Оның бастапқы құны $30000 деп алайық. Сіз мына жаққа келгенде кедендік баж салығын төлейсіз, ол 30%. Әр куб үшін $2.5 төлеуге тура келеді. Акциз деген бар, әр куб үшін $2.9 және НДС 20%, ал ең соңында жол қоры деген бар жергілікті, соған бастапқы құнынан 3% аударасыз. Ақырында Camry 2.5-тің бағасы $62000 болып шығады. Міне, сол үшін шетелден көлік тасу бұл жаққа тиімсіз. Достар, қазір біз Malibu-лардың қатарындамыз. Мінекей, алдарыңызда қара түсті сәйгүлік. 2014 жылғы зауыттан шыққалы 32000 жүрген екен, бағасы $21000. Бұл рестайлға дейінгі нұсқасы. Қазір мен сіздерге жап жаңа Malibu Turbo-ны көрсетем. Кет. Қазақтардың арманы Camry 3.5 болса, өзбектер Malibu Turbo мінсем деп армандайды. Мінекей, алдарыңызда 2019 жылғы Chevrolet Malibu Turbo, бағасы $33000.
көлік иесі өзіне және өз машинасына соншалықты сенімді, оны жуып та қажет емес деп санайды. Сен сондай дәттісің секілді Малибу, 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 Малибу. Жол жөнекей Каптиваны көрсетіп салайық. Міне, зауыттан шыққан соң 100-ақ шақырым жүрген екен. 2018 жылғы бүкіл қағаздары әлі орнында шешілмеген. 35 000 доллар бағасы. Дөңгелектің астына қойылатын тастар Өзбекстандағы базардың тағы бір ерекшелігі. Осының арқасында көлік иелері машинаны биік, тартымды, әдемі қылып көрсеткісі келеді. Автомат коробка Каптива 3 2013 жылғы 122 000 жүрген. Нарқы қанша, бауырым? 11-9? 19. 19 000 доллар дейді. Кеттік. Бауырлар, Каптиваның қатарынан біз қазақтардың қатарына өтеміз. Бұл жерде тек қана Toyota-лар тұр, қаз қатар тізіліп. 2007 жылғы Prado 23 000 доллар тұрады Өзбекстанда. Теңгеге бағаларын көріп тұрсыз. Қанша тұратынын. Стайлинг сәдем екен, қараңыздар. Жақсы-жақсы. Шырайлы екен әкесі. Зор, зор, зор. Көп пе, көп. Біз сол көзіміз жанады ғой, біз Toyota көргенде қазақтар. Араб. Міне, үшінші қатармен максималды комплектация ғой мынау. 40-қа бересіз ба қазақтар келсе? 40 000 долларға? 42 қазақтарға ма? Иә. Бер аман қазақтарға. Иә, қазақтар келді 40 000-ға. 5 000 доллар түсіріп береді. Атың кім сенің? Олжас. Не қылып жүрсің сен Ташкент қаласында? Ерігі баға, машиналардың бағасын көрсетті. Басы? Ой, дұрыс қой, мен де қазақ қой. Қожа Ақшиек білемін. Тамаша. Қуанышты мына танысқаныма. Аха, мен. Өзбекстанда жүрсеңізді қазақ екеніңізді білдіріп қойыңыз, Toyota-мен жүріп. Рахмет, жігіттер. Өзбекстанға немене жиілетіп кеттің деп сұрайсыздар ғой баяғы. Көршілес мемлекеттегі авто өмірді толықтай бүгін шүгесіне дейін талдап беруді мақсат еттім. Егер видео ұнаса лайк басыңыздар, ұнамаса дизлайк басыңыздар, бірақ пікірді міндетті түрде жазып кетіңіздер, иә. Бізді Ташкентте жылы қабылдаған бауырларымызға көптен көп рахмет. Келесіде көріскенше аман сау болайық. Алла амандығын берсе, сәрсенбіде көрсеміз.